Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Қайырлы күн қыздар. Бүгін бізде өте қызықты тема екен. Ол бала болу үшін не істеу керек? Не істеу керек? Істеу керек? Қалай нені қандай мақсатта да? Жалпы біз бір егін орынды алайық, иә, вот бауды алайық, иә, вот бауға сіз ұрықтар себіп жатсыз, иә, вот күшті розовый помидор шықсын деп бір ұрықтар себесіз, соның ұрығы да берді сізге, иә. Ал сіз помидордың ұрығын сепкен кезде на самом деле уже розовый емес, қып-қызыл кішкентай помидор, чили сияқты бірдеңе шығуы мүмкін, да, потому что оны білмейсіз, шын мәнінде ол соның ұрығы ма, да. Тура сол сияқты негізінде бізге тоже ұрықты салған кезде біз білмейміз, ол қыз ба, ол ма, не екен. Бұл тек қана Аллахтың қалауымен болатын нәрсе. Міне. Екіншіден біз не істейміз? Біз амалдар жасаймыз, әрекеттер жасаймыз, тырысып көреміз, сол нәрсеге дұға жасаймыз, иә, Аллахтан сұраймыз, да. Вот осыны по порядку жасауымыз керек. Ендеше, жалпы біздің дінімізде кезінде айтқан, ол болу үшін пайғамбар алейхиссаламның атын қоямыз деген сияқты, иә, солайынан ниет еткен, да, дұға жасаған. Міне, екінші орында ол болу үшін мұнда бізде қынапқа мына жерге дейін сперматозоидтар кіргеннен кейін бұл бір бөлінгенде 200 миллионнан жоғары сперматозоид бөлінеді. 200 мың миллионнан. Енді сол сперматозоидтың қайсы қыз, қайсы ол екенін білмейміз. Яғни қайсы X хромосома, қайсы Y хромосома екенін білмейміз. Міне. Сол хромосоманы біз әрекет етеміз, чтобы Y хромосомалар, яғни ұлдың хромосомалары көп болып, Y хромосомалар мынау тұрған сперматозоидтар, яғни мен анал жасушамен кездесе екен деп. Сол үшін дұға жасайсыз былай айтқанда. Енді бұл процесс барысында біз X-ті азайтып Y-ті көбейту үшін бізге не керек? Сперма неден тұрады? Сперматозоидтар бұлар бізден белоктан тұрады. Значит, бізге белок өнімдерін көбірек ішу керек. Белок тағамдарын көбірек жеу керек, белок тұтыну керек, коллаген ішу керек, да. Біз бұған не істейміз, қалай ішеміз, да. Яғни ер азаматыңызды бірінші орында тапсыратын анализі бұл спермограмма. Соған тапсыртыңыз, ерінбеңіз. Екіншіден, мүмкіндігінше оған постоянно беру керексіз углеводы жоқ тағамдарды, яғни углевод оған болмайды. Углеводтың орнына белковая диета ұстайды, яғни белокты диета ұстайды. Оған жұмыртқа, бөдененің жұмыртқасын беруіңізге болады 5 штуктан күніне 1 рет азанда аш қарынға да. Шикі дейінен жұтуына, жұмыртқа кез келген тамаққа жұмыртқа қосып беріңізге болады. Мысалы, сорпа, жұмыртқа ішіне саласыз, араластырып соны бересіз. 5 бармақ па, жұмыртқа қайнатып қойып қоясыз. Плов тағы да жұмыртқа қоясыз. Себебі мына жерге кіретін, аналық бізге кіретін сперматозоид, Y активный болып, яғни әлсіреген, талып, өлеңде зорға жүрген сперматозоид емес. Пысық, мықты, жүгіріп, аяқтан ұшып кететін бір пысық еркекті, бір Y хромосома көру керек, Бізде обычно пысық кім? Бұл негізі қыздар. На самом деле қыз даже ерте босанып қойсаңыз да, в основном бізде қыздар көп өмір сүріп кетеді, живушая болады. Чем бұл тұра қарағанда әрине бір Аллахтың қалауымен дегенмен тактика вот, біз не істейміз, біз статистика жүргіземіз, сол бойынша солайынан да. Сондықтан оларға осы жұмыртқаны сіздер постоянно беріп отырасыз тамақпен бірге. Одан бөлек оларға фрукты өнімдер. Фруктылардың ішінде оларға алма болады, құрма жеуіне болады, брокколи в основном да, салатный листтар жеуіне болады, груша жеуіне болады. Ал ең күштісі бұл қара мейіз, курага, инжир, ең жақсы көмектесетін оларға да, яғни постоянно шаймен бірге соны ішуіне көмектесу керексіз міне. Ал шайдың өзін қызыл шай, көк шай, сары шай, жасыл шай қайсы болмайды. Единственный чай оған бересіз, мүмкіндігінше аптекада Иван шайы деген ба, соны берсеңіз де болады. Как раз простатиттің алдын алуға да өте қатты көмектеседі. Тіпті ол болмаса, ол жоқ деген болатын болсаңыз, клюкваның шайын берсеңіздер болады, сумен демдеп тұрып әдемелеп да. И еттердің ішінде төс еттерін. Білесіз бе, не үшін күйеу балаға төс ет береді? Чтобы оның белі мықты болсын деген мақсатта, тура сол үшін төс еттің құрамында, майының құрамында көбінесе құнарлы сперматозоидтар шығуына көмектесетін элемент бар. Сол үшін төс еттерін оған көбірек берулеріңіз керек. Одан бөлек оны істеу керек, жатып алып ішіп ақты жата бермей, как положено, да? Олар қимылдау керек, олар жұмыс жасау керек. Не істейді олар? Олар жаттығу жасайды. Тура біз сияқты жерге жатып алып жасасын, фитнес-центрлерге барсын, жүрсін, күніне 5000, 6000 шаг жүрсін, как положено, да. Ал именно қандай жаттығу фотосын бәрін көргілеріңіз келетіңіздер, пожалуйста, мен Инстаграм парақшама кірсеңіздер, сол жерге сториске жиі саламыз, және де бізде актуальны сақталып тұрады. Сол жерде жаттығулар міндетті түрде ол жасау керек. Болмаса өмір шөбі парақшасына кірсеңіздер, сол жерде де жиі айтылады осы туралы да бізде. И ол парақшада көбінесе біз өмір шөбін шығарғанбыз. Неге? Өмір шөбінің, потому что бірінші емі бұл кишечник пен бауыр тазалау. Бауырдың құрамында глобулин бар, который жын
жыныстық белоктарға көмектесетін белок. Жыныс ағзаларда бізде өндірілетін фолликулдар, сперматозоидтар, вот әйелдерде фолликул, еркектерде сперматозоид қой. Соған көмектесетін бізде бұл бауырдан тікелей. Себебі бауырда глобулин белогы бөлінеді. Ал соны тазалау керек. Тек жалғыз орган біз өзіне әшейін жасайтын бұл бізде бауыр. Соны тазалау керексіз, чтобы нормально сізде ұрық шығу үшін, былай айтқанда. Сол үшін өмір шөбінің ішіне сол бауырды тазалайтын, яғни очищение жасайтын затты біз қосқанбыз. Міне. Сондықтан соны ішулеріңізге болады, немесе белогы көп витаминдер ішулеріңізге болады. Себебі бірінші дұға, екінші ниет ету, үшінші осы әрекеттер мен амалдар жасау. Сонымен қатар бізде Қытай календар деген болады. Мен өзім оған өте қатты сене қоймаймын, себебі көбінесе дұрыс келмейді, сәйкестік болмайды. Одан бөлек бізде хромосомдармен 3 айда бір деген сияқты ол да оны тестеп көруіңізге болады, және де айлар бойынша тексеру ол да бар. Оны в основном жоспарлайтын адамдар бар, соларға сетулеріңізге болады. Бұл әрине бұл оған сену, серік қосу емес, тек амалдар жасай отырып, сол айға әрекет етіп көру. Енді былай қарап тұрсаңыз, как попало былай айтқанда, вот или болмаса ештеңе істемей әрекет етпей қыздарды босана бергеннен гөрі хотя бы дұға жасап, әрекет етіп, тәуелділік етіп, соған жаңағыдай кірісіп, бір жоспарлап істеген, конечно, мүмкін нәтиже береді сізге, иншаллах. Сондықтан біліңіз, все равно ол 100% емес, бәрібір Аллах екенін, бірақ сіз әрекет амалдар жасайсыз. Сіздің амалға қарай әрекет еткеніңізге қарай Алла тағала сізге беретін сөзсіз.